Парижде туризм бойынша халықаралық көрме өтті. Іс-шарада Қазақстанға қызығушылық танытқандардың қарасы көп болды. Толығырақ тілші материалында. Бүкіл әлемдік туризм ұйымының мәліметі бойынша, биыл таяу шығыс пен Африкаға саяхаттаушылар саны артқан. Көрмедегі Қазақстан бұрышы да көп шетелдікті қызықтыра білді. Олардың арасында сән әлемінің жұлдызы Марин Фитоль да бар. Өз аймағында қарулар байқауында топ жарған бойжеткен енді Франция бойынша бақ сынамақ. Шынымды айтсам, бұған дейін Қазақстан туралы түк білмеппін. Сіздердің ел менің туған өлкеме қатты ұқсайды екен. Қазақстан қатты ұнап жатыр. Ұлттық тағамдардан ауыз тидім. Женттің дәмі ерекше. Сіздің елге барғым келеді. Қазақстан биыл туристерді бірінші кезекте Алматыға шақырып жатыр. Ару Алматы бірінші жарты жылдықта 300 мыңнан астам саяхатшы қабылдапты. Тур операторлар енді іскер адамдарды көптеп тартуға тырысып көрмек. Очень хороший интерес. Біздің бұрышқа келушілер өте көп. Арасында Қазақстанның қайда екенін білмейтіндер де бар екен. Қай аймақта қалай жетуге болады деп сұрайды. Қазақстанға деген қызығушылық өте жоғары. Француз тур операторларының көбі аралас саяхат түрін ұсынады. Яғни бірден Қазақстан, Өзбекстан және Қырғызстанға баруға кеңес береді. Францияда былтыр қазақ еліне саяхаттау бойынша жеке агенттік пайда болған. Туристер Қазақстанға әдетте 2 аптаға келеді екен. Он төрт күнге келген туристтің қанша ақша жұмсайтын есептеп көріңіз. Олар Қазақстанның табиғи жауһарларын тамашалауға барады. Тарих пен мәдениетте қатты қызықтырады. Қалаларды аралағанда міндетті түрде мұражайларға бас сұғады. Адамдар жаңа нәрсені танығысы келеді. Париждегі көрмеге 1,5 мың компаниямен 30 мыңға жуық турист келген. Көбі Қазақстан туралы кеңінен танып біліп кетті. Ернат Мелисол, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, 24 кезет, Париж, Франция.